Арма ағайын, сіздермен бірге Бақжан. Welcome to my channel. Подписаться етіп колокольчик пен лайкты бар күштеріңізбен басыңыздар, коммент жазуды ұмытпаңыздар. Welcome to home coffee shop. Бүгін үй жағдайында ыстық латте жасаймыз. Карантин кезінде нағыз керек дүние. Маған Starbucks өте қатты ұнайды. Атмосферасы, әуендері, тәттілері мен сэндвичтері. Барып, отырып, әңгіме дүкен құрып, немесе сабақ оқып, пландар жазуға өте ыңғайлы кофе-шоп болып табылады. Бірақ маған салаттары ұнамады және кофені көп жерде онша емес қылып жасайды. Ал мен үшін брендтің атынан бұрын продуктысы көбірек маңызды рөл ойнайды. Сол себепті мен өз талғамыма сай етіп, үйде осындай кофе жасауға шешім қабылдадым. Қаржы жағынан да тиімді. Осы кофе дәндері 3000 теңге тұрады. Ал бір сусын сатып алатын болсаңыз, Starbucks-тың үстінде 1500 теңгеге шығады. Сол себепті осы гейзерлік кофе қайнатқышын сатып алып, осы кофе қайнатқышқа арнап ұнтақтап беруін сұрадым. Сосын капучинатор сатып алдым, онымен қоса. Бұл капучинатордың өзі 1500 теңге тұрады. Одан да арзандары бар, бірақ мен осыны сатып алдым. Сүтті пенкасын шығаруға арналған. Негізі бұл пенкамен неше түрлі кофеге суреттер салып жүрек қоюға болады, бірақ менің деңгейім оған жете қойған жоқ. Мяу-мяу. Мен тамақ істеген кезде мысығым сөйтіп үнемі қарап отырады. Не істеп жатыр деп, тамақ істеп, шай істеп жүрген кезде үнемі қарап отырады. Маған бір нәрсе беріп қала ма деп. Осындай гейзерлік кофе қайнатқышын жан жаққа алып баруға болады. Мысалға басқа табиғатқа шыққан кезде қолдансаңыздар да болады, өте ыңғайлы. Өз талғамыңызға сай қант қосыңыз, болды дайын. Ас болсын. 1 апрельде қар жауған емес.